Айтыс өнері ЮНЕСКО тізіміне енді. Мұндай шешім Винхук қаласында өтіп жатқан халықаралық ұйымның материалдық емес мәдени мұраны қорғау жөніндегі үкіметаралық комитетінің сессиясында қабылданды. Халықаралық ұйымның қорғауын алу жөніндегі бастаманы Қазақстан мен Қырғызстан ұсынған болатын. Еске сала кетейік, комиссияның былтырғы отырысында елімізден ЮНЕСКО тізіміне Қазақтың дәстүрлі домбыра, күй өнері және Қырғызстанмен бірлесіп ұсынған киіз үйді жасаудың дәстүрлі білімдері мен дағдылары атты аталымдар енген еді.